Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Өзіңізді таныстырсаңыз. Аты жөнім Мишан Серікболсын, 7 сыныбында Ақтөбе облыстық ер балаларға арналған білім инновация лицейінен келдім. Қандай экзамен тапсырдыңыз? KET экзамен тапсырдым. Бұл экзаменнің маңыздылығы неде? Бұл экзаменнің маңыздылығы, осы экзамен тапсырғаннан кейін маған сертификат беріледі. Сертификаттағы балым көп болса, басқа елдерге барып оқуға мүмкіндігім болады. Өзіңізді қалай сезініп отырсыз экзамен тапсырғаннан кейін? Өзімді қобалжулық бар. Жалпы экзамен қалай өтті деп ойлайсыз? Жақсы, кейбір сұрақтар қиынырақ болды. Экзаменге дайындық қалай өтті? Дайындық дегенде мектепте пробныйлар болды. Сосын үйде де өзіміз дайындалдық. Жақсы, рахмет.